Assalamu alaikum, kadirmende ağayın, efirde Bolmus Talk Show'u. Ol osu uaqtqa deyin, eş uayım qayğısız, mungsız ğumır keşip kelgen jan edi. Ol her künü säuleli, şuaqtı ülken şağıraqtın uytqısı edi. Al qazir, taban astı soqqan dülöy, dauldan keyin tüskön, kalın tumanın arasında japadan jalgız adası jürgön jan siyaqtı. Saltanat sol, kalın tumanının içinden jarq etken künnün közün ümit säulesin izdeydi. Ekranğa nazar aударайык. Түпсіз ойдың тұңғиығына тұншығып тұнжырайды. Көзден де, көңілден де алыстап кеткен сол бір бақытты сәттерін ойлайды. Осыдан тура 24 жыл бұрын діңгектен ұзатылып, құрақ суға келін болған салтанатта, тәңір қосқан жарымен бірге тату-тәтті өмір сүруден басқа ой болған жоқ. 20 жылдан аса сол шаңырақтың отымен кіріп, күлімен шығып жүрсе де, күйбең шаруасы ешқашан жалықтырған емес. Шын бақыт деді. Сол күндер бүгінде келмеске кетті. Ойда жоқта ауыр дертке шалдығып, өмір үшін күрес басталды. Бұл сырқат кіші ұлы Дәнекерді дүниеге келген соң жабысқан. Алғашында қан қысымы көтеріліп, кейін бүйрек ауруына ұласыпты. Қазір салтанаттың әр күні гемодиализ аппаратына тәуелді. Көп салалы ауруханаға күнара келеді. Сағаттап жатып, қанда жиналып қалған улы заттарды тазалатады. Алғашында құрақ судан қатынап жүрген, екі ортаға шапқылау оңайға түспеген соң қалаға қоныс аударды. Шағын ғана материалымыздан біз студиямызға келіп отырған Салтанат есімді кейіпкеріміздің жағдайымен таныстық. Енді қазақта қай жерің ауырса, сол жеріңде жаның тұрады дейді ғой. Біздің білуімізше, енді біз медицина мамандар емеспіз, дегенмен мына аурудың түрі ол мына бүйректің ақауы деген сөз ау. Солай ма, Салтанат? Қалай болды? Не болды? Ең бірінші давлением көтерілді. 6 жыл сонымен жүрдім. Ол көтере берді, түспеді. Ақсу районында діңгекте туып өскенмін сол жерде. Соңы Қырақсуға күйеуге тидім. Жолдасым сонда шешесі бар. 80-ге келген. Қарындасы бар, инвалид первый группа. Сол қарап жатыр. Мен сол жақта ауырдым, жұмыс істеп жүріп. Қатты ауырдым, бірақ бүйрегім екенін білмедім. Бірақ біраз жүргеннен кейін сіндім, сініп кеттім. Сініп, одышка берді, дем ала алмай. Содан осы қазбандап алып келдім. Ауырдым, сініп тұрмын деп жұмыс істей алмадым. Жұмысқа барып едім, жүре алмадым. Школдан үйге жете алмай, үйден школға жете алмадым. Жүре алмадым, екі аяғымды жүргізбедім. Мектепте жұмыс істейтін бе едіңіз? Мектепте қол жуатым. Ө жерде су жоқ, тастай су, сонымен жуан пол. Кейіннен жасады ғой, сол кезде бүйрегім қатты ауыр жүрді. Енді мән бермедім, ол солып қалғанын білмедім. Осында келгенде бірақ білдім. Екі бүйрегім, врачтар екі бүйрегіңіз. Не бір бүйрегіңізді сақта қалмағыз, екі бүйрегіңізді солып қапты. Біреуі 7%, біреуі 8% деді. Адамда 12% болу керек деп сөйледі. Қай уақытта болды бұл жағдай? Бұл осы январьда бір жыл болады. Бір жыл болады. Бір жылдай болды, жаңағы осы облыстағы ауруханада жаңағындай гемодиализ емін алып жүрсіз, е? Иә. Қанша рет аласыз аптасына? Аптасына 3 рет аламын. 3 рет. Вторник, четверг. Субботаға. Жаңағында келіп, төсекке жатып, біздің енді білуімізше, бұл гемодиализ деген қанды, жасанды жолмен, құралдың көмегімен тазарту. Солай ғой, қарапайым тілмен айтқанда. Қанша сағат жүреді бұл процесс? 4 сағат. 4 сағат жатасыз ол жерде? 4 сағат жатам. 4 сағаттан кейін жалпы мына жағдайыңыз қалай болады? Ауыр тие ме бұл ем сізге? Ауыр тие, басым ауырады кішкене. Оңай емес екен. Аптасына 3 рет 4 сағаттан, демек
12 сағат аптасына үстіп қаныңызды тазартып отырасыз. Иә. Енді сіз жаңа құрақ судамын дедіңіз, иә, өзіңіздің тұрғылықты жеріңіз. Сіз сонда сол құрақ су мен Талдықорғанның арасы қанша шақырым жер? 200. 200 шақырым жерді келіп кетіп емделіп жүрдіңіз аптасына үш рет. Содан кейін врачтар айтты, қанша жүрдіңіз сіз? Осында тұру керек деп. Екі айдай жүрдім, содан кейін осы жаққа ауыстым. Екі айдай жүрдіңіз, осы жаққа ауысып, қазір осында облыс орталығында емделіп жатырсыз. Отбасыңыз, бала шағаңыз қанша, үлкен бе? Қызым бар 25-те, күйеуі бар, өзі семьясы өзінде. Тұрмысқа шыққан қыз. Қанша бала дедіңіз? Екеу. Екі балаңыз бар. Екінші ұлым бар, 7-де екінші класс оқиды. Бұл жерде осы жаңа сіздің барып ем қабылдап жатқан көп салалы аурухананың дәрігері келіп отыр, Ботагөз Нариманқызы. Сіз бұл кісімен танысыз ғой, енді қанша пациенттеріңіз бар, дегенмен де бұл диализбен осы жаңа бүйрегінің, екі бүйрегінің де жұмыс істеуімен ауыратын адамдардың саны көп емес шығар, әлде көп па біздің облыста? Бұл кісінің ба, жалпы бірінші ауру жаңағы артериалдық гипертензия дейміз ғой, соған байланысты бүйрек жетіспеушілігіне шалдыққан бұл кісі. Созылмалы терминалды жетіспеушілігі бар бүйрегі. Бүйректер істемегендіктен бізде қанның ішінде біздің ағзамызға керек жоқ заттар уландырып пайда болады. Бұл кісі диспансерлық учетта болып қаралған. Енді өзіміздің мүмкіншілігімізше гемодиализге сразу отырғызбай, енді кішкене уақыт создық, бола ма екен деп. Одан кейін желтоқсан айының 28-і ма, 27-сі ма, сондай бұл кісі көп салалы ауруханаға терапия бөліміне түсті. Содан бастап жаңағы мен емдеуші дәрігер болам бұл кісінің. Терапиядан шыққаннан кейін үш жаңағы жұмасына үш уақыт 12 сағаттық бағдарламалы диализде бұл кісі жүр. Басында е ауылдан келетін таксимен. Одан кейін біздің больницада енді қаланың ішінде көлікпен апарып алып келеді науқастарды. Сондықтан бұл кісі көшіп осы наурыздан, е наурыздан бастап енді осы қалада тұрып жатыр. Күнделікті келеді. Жаңағы поликлиникасының регистрациясында бар, дәрілерін алып жатыр. Соған қарамастан енді давлениесі бәрібір көтеріледі. Қан қысымы өте жоғары бұл кісінің. 180-160-пен жүреді. Жаңа естіп жатқан қанды аптасына үш рет жасанды түрде тазалау дегеннен басқа емі жоқ па бұның? Бұл кісілерге трансплантация, бүйректің трансплантациясы болады. Бірақ бұл кісіде ол үшін донорлар болу керек. Донордың очередінде тұру керек. Бұл кісі бар донорлардың тізімінде, бізде қанша науқас бар, сол науқастардың бәрі тұр тізімде. Ал егер өзінің туыстарының ішінен донорлар табылып, егер жасаймын десе, ол да ақысыз. Бірақ бұл кісіде донорлар болмады. 49 жаста болады ғой әлі де? Бар ғой, иә. 59 жасқа дейін десе керек. Себебі мен бұны жаңағы айтып отырғаным, менің де бір туыс кіші шешеміз бар. Ол кісі де осы Сарқан ауданынан келіп тұрады, аптасына үш рет. Қазір кейінгі жылдары мүлде шаршады, осында келіп қазір қаладан алып жүр. Бұл кісіге де сіздер сияқты осындай бүйректі ауыстыру деген мәселе көтерілген еді, бірақ жасыңыз келмейді деп сонымен тоқтатты ол кісіге. Науқастың өзінің аурулары болады ғой, жаңағы артериалдық гипертензиядан басқа қант диабеті болады, гематологиялық аурулар бар, соған байланысты трансплантологтар өздері шешеді обычно. Бізде облыста қазір осы гемодиализ жолымен емдейтін қанша жер бар? Бүгінгі күні өкінішке орай осындай созылмалы бүйрек жетіспеушілігі ауруымен 2000-нан аса науқас диспансерлік учетта тұратын болса, облысымыз бойынша, облыс бойынша соның 988-і гемодиализде жүр. Ағзаны токсиндермен, шлактардан тазалау. Енді олардың жас ерекшелігіне көңіл бөлетін болсақ, мысалы 18 жасқа дейін екі бала бар екен. 18-де 21-ден 60 жасқа дейінгі адамдар арасында 643 адам гемодиализ алып жүр. 60 жастан жоғары 343 науқас ем алып жатыр гемодиализбен. Нефрокомиссия деген болады облыста, мысалы комиссия бар. Сол комиссияның шешімімен науқасқа егер гемодиализ керек деген ұсыныс берілетін болса, заключение, қорытынды, бұл кісілер өздері барлығын тегін алады.
Науқас өзі қай жерді таңдайды, сол мекемелерде емделуге мүмкіншілігі бар. Қазіргі таңда Алматы облысында 12 мекеме тіркелген, мемлекеттік тапсырыс алады. 12 мекеменің одан бөлек әр аудандарда филиалдары бар. Гемодиализдің емінің бәрі тегін. Тегін кепілдендірілген көмек бойынша, медициналық көмек бойынша. Айтып тұрмын ғой, бұл жаңа нефрокомиссияның заключениесінен кейін. Уже ол науқас ауруханаға түсті, гемодиализ енді әркім өзі барып ала салатын процедура емес қой, сондықтан оны дәрігердің шешімімен қабылданады. Яғни ол дәрігер шешім қабылдаған бетте тегін түрде лечение алады. Бұны не үшін сұрап отырмын? Облыстың қай жерлерінде бар деп. Жаңа ғана енді материалданды салтанаттың өз аузынан да естіп отырмыз ғой. Құрақ судан 2 айдай қатынап жүрдім де, кейін ауыр болғаннан кейін Талдықорғанға келіп пәтер жалдауыма тура келді деп отыр. Осыны бұл бүгінгі хабарда проблема көтеріп отырғанымыздың да себебі сол, шалғай ауылдарда, аудандарда осындай сырқатпен ауыратын адамдар жолдан қиналып қалмай ма? Жоқ, бізде мысалы Талдықорған қаласында бар, бірнеше ол. Алакөл де бар, Алакөл Шаралда бар, Жаркентте бар, Жаркентте, Чонжыда бар. Ұзынағашта бар, Қаскелінде бар, Шелекте бар, Есікте бар, Талғарда бар, Іле ауданында, Гресте бар. Біз ана южный регионда почти барлық жерде бар десек те болады. Енді Шалғай ауданы мысалы Балқашта жоқ, Райымбекте жоқ, Кегенде жоқ. Бұл енді қалай айтсам болады, бұл бір жағынан бұл таяқтың екі ұшы бар ғой. Мысалы бұл бір науқасқа мысалы бір гемодиализдің орталықты ұстап тұруда мысалы өте шығын. Ол бір маман, бір сеанс алу үшін 10-15 маман жұмыс істейді. Мысалы, сол жердегі ол мекемені жаңа несі бар, коммунальный услугасы бар. Ол өз шығынын өзі ақтамайды. Сондықтан шоғырландырдық біз қазір. Шоғырландырып, мысалы, жаңағы жақын аудандарға жіберуге болады. Мүмкіндігінше осы 2018 жылға дейін питаниясы менен несі кіріп жүрген трансфертке, транспортировкасы қазіргі таңда кірмейді. Бірақ дей тұрғанмен жаңағы частный мекемелердің бәрі автобуспенен в основном не қылады, обеспечивайды. Жоқ, менің айтайын деп отырған, жақсы, кейбір жерлерде сіз айттыңыз, жеке меншік осындай орталықтар бар, сол жерге барып кәдімгі тегін емделе алады. Тегін емделе алады, мемлекеттік заказ алады олар. Мен енді мына жаңағы шығыс жақты айтайын, Алакөлде бар деп отырсыз. Алакөл мен Талдықорғанның арасындағы шақырымды айттым жаңа. Ортасында мысалға, тура соның ортасында Сарқан ауданы деген аудан бар. Ол жерде бар ма, жоқ па? Жоқ, Сарқанда жоқ. Енді Сарқанда ары кетсе бір үш науқас шығар. Енді айтып тұрмын ғой, ол ауырған адамға мен мысалы, мен сұрағым дұрыс емес шығар, мен мысалы айтып отқан жауабым. Сіздің де тараптарыңыздан түсінемін. Мен осыдан 1-2-3 жыл бұрын бұл мәселен жаңағы үлкен кісіге байланысты мына облыстық басқарманың сол кездегі бастығы Асқан бауырымызға қойған осы сұрақты. Неге аудан орталығына қоймасқа? Ол кісі айтты, иә, қоюға болар еді, біріншіден оның құрылғысының да құны қымбат деді. Одан кейін оның жаңағы өзіңіз айтқандай қызмет ететін мамандары керек. Одан кейін тағы бір қажетті суы деді, басқасы деді, әйтеуір оның барлығы енді үш науқасқа бола біз аудан орталығын қоя алмаймыз деп айтты. Ол жағын түсіндік. Енді жеке бір адамның жағдайына келетін болсақ, бұл кісілерге де оңай емес. Оңай емес әрине. Бұл кісі міне қазір 2 ай қатынағаннан кейін 200 шақырым жер оңай емес. Аптасына 3 рет келіп кету, өзі мынандай жағдайда жүрген адам, сау адам 200 шақырымды аптасына 3 рет жүре алмайды. А бұл кісінің жағдайында әлбетте онда Талдықорғанға келіп осы жерден бір пәтер жалдауына мәжбүр. Енді біздің білуімізше сіз сол ауырғаннан кейін өміріңізде бір өзгеріс болды деп естідік. Не өзгеріс болды? Қазір балаңыз екеуіңіз тұрасыз ба, қызыңыз тұрмыста, иә? Ұлымыз екеуміз ғана тұрамыз. Ұлыңыз екеуіңіз ғана тұрасыз. Ол кішкентай, екінші класс оқиды. Мектепке барады, иә? Мектепке барады. Сіз енді осы сырқатыңызбен былай мүгедектік үкіметтен бір сондай жәрдемақы деген мәселеге қол жеткіздіңіз бе? Иә, жасадым. Қазір жұмыс істемейсіз, тек емделіп осында пәтер жалдап жатырсыз. Иә, пәтер жалдап. Пәтеріңізге қанша төлейсіз айына? 35. Ал жаңағы мүгедектікке алатыныңыз қанша? 60. Оның 35-ін квартира төлеймін, қалғаны кредитім бар, соған төлеймін, болды.
Мына кисин айтып отурган ауру бул аяк астынан келген ауру эмес. Бул узак убакыт жүрүп келген ауру. Келип жабыскан ауру. Мен бир нерсе айта кетейин. Мисалы Израилда кез келген районный больницасында гемодиализ бар. Коронография бар. Булардын сонда неменен бир адамга бола акчасы чыгым болмой жатыр ма? Бул мына жерде бир ак нерсе бар. Өйткөнү Казакстандагы Ұнтырвалы продукция дейміз ғой, ішкі өнімнен бөлінген қаражат. Бізде 3.5%. Мен 14-ші жылы Японияда болған кезде ішкі өнімнің 18% бөліп отыр денсаулық сақтау саласына. Кореяда 20% бөліп отыр. Бұл жерде бұл әлгі ауруға кетіп жатыр, ана аппаратура қымбат екен, мына ауруға жетпей жатыр деген әңгіме ол әңгіме емес, ол әңгіме. Ол өзі басқа мемлекетте, ана Сингапурда, Малайзияда ондай әңгіме жасамайды. Онда именно не денсаулық деген ең құнды нәрсе ғой. Адамға денсаулықтан басқа ештеңе менің керек жоқ. Денсаулығың болмаса сенің машинең де, үйің де, ішіп отырған тамағың да, көріп отырған күнің де, сөніңде, түнің де керек емес ол. Денсаулығың жоқ болса. Ал вот денсаулығың болса, бәріне ұмтыласың. Сондықтан денсаулық деген нәрсені бізде мен оны мынау жерде дәрігерлер немесе мына біздің обзраптан деп отырған жоқпын. Бұл негізінен жалпы жүйеге байланысты. Мекеме мынау жоғарыдан отыру керек, Минздравтан. Президенттен бастау керек бұны. Именно ішкі өнімнен керекті қаражатты бөліп осының барлығымен ауыл жерде дұрыс айтып отырсыз сарқан деген 150 километр ақсу 120 километр мен ақсуда білемін осы жерге дейін гемодиазға келіп жүріп сол екі ортада қайтыс болып кеткен адамдар бар сонда олар маған келген неге бізде жоқ деп мен де сол кезде жаңағы Асқа Марқабаев үшін айтқан ойбай бір ауру үшін мына аппаратураны білесің бе бағасы деген сұмдық сонда айтқан болатын маған е ана адамның өмірінің адамның өмірі бақ емес па деп. Сондықтан ол мына жерде бұл шындап айтатын болса, бұл вопрос мынау өте бір орынды көтеріліп отырған сұрақта. Сондықтан бұл вопросты анау жоғарыдан көтеру керек. Ана жерде отырған біздің парламентте отырған дәрігерлер бар, біздің парламентте осы саланы көрерте отырған адамдар бар. Бұлар осыны көтеру керек. Қазір не 3.5% ішкенінен бөлініп отырған қаражат ол тікте емес. Біз бәрінше миллиард деп отыр ғой. Ел триллион бөліп отыр денсаулық сақтау саласына. Енді бірақ енді шынымен айналып келген кезде бір облыстың басқармасының я болмаса бір министрліктің ғана бұған шамасы жете бермесі анық. Бұны түбегейлі жүйені өзгертіп барып мықтап қолға алу керек. Жалғыз мысалға диализ ауру ғана емес, сонау ауылдан қатынап емделетін басқа да дерттің түрлері бар ғой. Соның барлығын қолға алу керек шығар. Енді мынадай мәселеге келіп сұрағым келіп отыр. Бұл кісі жақсы, қазір емін алып жүр. Бұл қанша уақытқа созылады? Өмір бақи істеп жүре береді ме? Жоқ әлде. Бұл нәрсе ғой бұл. Әлде мүмкіндік бар ма? Мысалға сіздер науқасты тіркеп қойдыңыздар. Енді сіздер ары қарай бұл науқастың, жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз, я бір туысқаны, я бір донор болатын болса, егер табылып жатса, онда жаңағы мүшесін ауыстыруға болады. Сонда ары қарай кәдімгі айық бетет деп отырсыздар ғой. Мысалға мына кісі өздігінен донор табуға, я болмаса жақын туысынан ала қоюға мүмкіншілігі жоқ дедік. Сонда сіздердің тараптарыңыздан, мысалға денсаулық сақтау басқармасының сіздердің тараптарыңыздан бір көмек бар ма? Мысалға бір орталыққа, белгілі бір база, сол жерде мынандай сұрап отырған адам бар, беретін адам бар деген бір ақпарат алмасулар бола ма араларыңызда? Мен алдында айтып кеттім ғой, бұл кісі тізімде бар. Бар. Біз квартал сайын, үш айда бір рет жаңағы қанымдарын алып, асханаға жібереміз қан орталығы бойынша. Ол кісі тізімде бар, жаңағы біздің облыс бойынша бірнеше адамдар толығымен трансплантацияға тізімінде болады. Ал енді ол очередті жылжытуға біздің мұршамыз керек. Ол очерет болғанда былай ғой, Досан аға, бұл кісі мысалы трансплантация лист ожидания деген болады бізде. Ол Сызғановта және Астанада тұрады адамдар. Лист ожиданияда тұрғанда ол бұл кісі мыңыншы болып тұруы мүмкін. Бірақ бұл кісіге сәйкес донор табылатын болса, ашлетипирование любое время ол бірінші болып кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан ол очередте тұр. Бізде действительно мына Қазақстанда трансплантология дұрыс дамымай жатыр ғой. Біздің мысалы менталитетімізге сай жаңағы ешкім сойғысы келмейді. Біз күнделікті осы қазір мына кодекс қабылданды. Енді осы мәселені көтеріліп жатыр, айтып жатырмыз. Бір адамның өмірін
сақтау үшін қазір мысалы өз добровольно осындай басыма бір жағдай түсіп кетсе, мен донор болуға дайынмын деген мысалы сондай согласия алуға дейін рұқсат алып отырмын мысалы. Бірақ оны әлі көп мысалы көп адамдар қарсы болып отыр ғой. Бірақ біртіндеп дамитын шығар. Мысалы енді бұл Қазақстанда ондай очереди келмеген науқастарда мысалы очереди келмегенде жаңағындай сәйкес адам табылмаса шетелге жібереміз. Шетелде де мысалы оны біз жібермейміз. Мысалы жаңағы институттар бар ғой, екі институт. Солар, сол кісілер министрлікке береді. Біз енді қазір дәл сол сіз айтып отырған адамдармен байланысқа шықпақпыз. Бұл Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі трансплантауды және жоғары технологиялық медициналық қызметті үйлестіру жөніндегі республикалық орталық екен. Соның директоры Әділ Мұратбекұлы деген мырзамен қазір байланысқа шығайық, сол кісіден біраз нәрсені анықтасақ. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бізді тыңдап отырсыз ба, естіп көріп отырсыз ба? Бұл Жетісу телеарнасы Болмыс ток-шоуы. Енді бізде қазір осы сіздердің базаларыңызда қандай мынау мүшеге кезекке тұрған науқастар көп. Мәселен, бүйрек пе, жүрек пе, жалпы сол тапсырыс беріп қойып күтіп отырған адамдардың тапсырысы қаншалықты жылдам орындалып жатыр деген сияқты мәселені айта кетсеңіз. Жақсы түсіндім сұрағыңызды. Енді жауап ретінде осы эфирді пайдалана отырып мен келесі ақпаратты айтқым келіп отыр. Біріншіден сұрағыңызға жауап. Бүгінгі таңда республиканың бірыңғай күту парағында 3242 адам тұр. Оның ішінде 116-сы сәби болып табылады. Егер жаңағы ағза түріне келетін болсақ, бүгінгі таңда 2958 адам бүйрекке мұқтаж, 136 адам бауыр күтуде, 146 адам жүрекке зәру болып отыр. Республика деңгейінде. Енді Алматы облысына келетін болсақ, Алматы облысында бүгінгі таңда 195 адам осы ағза күтуде. Бүйрек парағында тұр. Мен осы қазір айтайын деп отырған бір ақпарат, жыл басынан бері 9 ай қорытындысы бойынша осы күту парағынан 238 адам қайтыс болу себебінен шығып қалды. Бұл қайғылы цифра өте. Осы себебі бәрімізге мәлім, ол ағзаның жетпеушілігі. Бұл біздің отандастарымыз, қандастарымыз баянды сөзін шыны керек, оның ішінде әрқайсымызда болуымыз мүмкін ол жерде. Ол осындай жаңағы бірыңғай күту парағында. Міне айтып кеттім, бірыңғай күту парағы ол дегеніміз бір кісіде мұқтаж адам тыс қалмайды деген сөз. Тыс қалмайды. Ол жаңағы географиялық тұрғыда Қостанайда тұра ма, Маңғыстауда ма, олар тыс қалмайды. Егер ол мұқтаж болса, осы күту парағында болады деген сөз. Жаңағы біз осы ашықтық, жариялық принциптері арқылы соған сүйене отырып, сенімді арттыру үшін біздің халқымыздың арасында. Және де айта кетейін дәл осы жерде, осы күту парағында адамдар донор ағзасы табылған кезде автоматты түрде компьютер арқылы жаңағы донор реципиент жұбы анықталады. Сол кезде дәл осы компьютер бағдарламаға оны қаржылық жағдайы ма, жоғалды әлеуметтік статусы ма, оның ұлты ма, оған қарамайды, тек медициналық жаңағы критерийлер ғана қолданылады бұл кезде. Рахмет, Әділ Мұратбекұлы. Мен нақты білейін дегенім, біздің Алматы облысынан жаңағы бүйрекке мұқтаж науқастардың саны көп пе? Және де жақын арада қай уақытта мысалға қол жетуі мүмкін соған? Мәселен, бүгін біздің студиямызға бір науқасымыз келіп отыр. Бұл кісілерге біз жағдай түсіндіре кетсек. Түсіндім сұрағыңызды. Енді нақты осы сұраққа жауап ретінде айтайын. Алматы облысы бойынша ересек адамдар, біздің 146 адам тұр, бір бала тұр, бүйрек күтуде. Жаңағы бүйрекке келетін болса. Енді сіз айтып кеттіңіз, жаңағы қаншалықты күтеді деп. Мен айтайын, бұл бірыңғай күту парағы, ол былай айтқанда кезек емес. Бұл жаңағы тізім, адамдардың тізімі. Қалай жаңа айтып кеттім ғой мен, қалай біз сәйкестендіреміз жаңағы жұбын тапқанда. Ол жаңағы адам 5 жыл бұрын тұрды ма, жоқ 5 ай бұрын тұрды ма, оған қарамай, дәл жаңағы медициналық критерий арқылы кімге дәл осы келеді, жаңағы мәйіттік донордың ағзасы, сол кісі шақырылып, соған қондырылады. Түсінікті. Ал енді мысалға, мәселен,
жаңа науқастың сәйкестіктері келіп қалды дейік. Ол кісіге жаңағы бүйрек мысалға тегін беріле ме, және де оған жасалатын отада тегін бола ма? Қай жерде жасалады мәселен? Қазақстанда және санаулы ғана трансплант орталық бар. Оның үшеуі Нұр Сұлтан қаласында, өзіміздің Астанада, біреуі Алматыда, біреуі Шымкентте, біреуі Ақтөбеде. Барлық жаңағы осы медициналық көмек трансплантация саласында да бәрі тегін. Біраз заңдылықтар, ережелер, адамның жақын туыстарының рұқсаты деген сияқты мәселелер әлде болса бізде насихатталмай жатыр, дәріптелмей жатыр деп тұрсыз. Сол бойынша қандай жұмыстар атқарылып жатыр қазір бізде? Иә, осы жаңа айттыңыз ғой сіз, өзіңіз осы адамдар тірі кезінде өзінің келіспеуін және бас тартуын, не болмаса келісуін тіркей алады. Оның екі жолы бар. Бірінші жолы тұрғылықты жерде емханаға барып, бір күн арасында, ол бір-ақ күннің арасында беріледі бұл. Анықтама қолына беріледі. Жаңа тиісті форманы толтырады, не бас тартуын, не келісуін. Одан кейін ол кісінің қолына анықтама беріледі. Анықтамада сол жаңағы емхананың бас дәрігерінің қолы болады, және де сол ұйымның мөрі болады. Сол осындай анықтама беріледі. Екінші жолы ол үйінен шықпай ақ ЕГОВ порталы арқылы өзінің жаңа құқығын тіркеуге болады. Бір-екі клик арқылы 2-3 минуттың арасында өзінің келісімін алып шығуға болады. Не болмаса бас тарту. Ең маңызды жерін айта кетейін, осы жерде пайдаланып. Бұл анықтаманың мерзімі шектелмеген. Біріншіден. Екіншіден, бұл өзінің ұстанымын әр адам, әр азамат шектеусіз өзгерте алады. Және үшіншісі, ол бұл база жабық заңнамамен қорғалады. Ешкім ешқашан білмейді. Бізге сұрақтар түсіп жатады, көршімді кім біле аламын ба? Жоқ адана досымдікі қалай екен деп, оның бәрі бос сөз, жабық, шектеулі адамды ғана біледі. Рахмет сізге, Әділ мырза. Біраз мынау мағлұмат беріп, осы біздің білмей жүрген мәселелерімізге байланысты толық жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Бұл осындай орталықтың айтып отырған әңгімесі. Біз орталықтың ақпаратын алдық. Бұл мемлекеттік бағдарламаның аясындағы шаруа. Ал енді оны күтпейім. Басқа біреуден ала қоям дейтін болса, бұл кісінің қандай мүмкіндігі бар? Егер донор табылып атса, оны да мысалы жаңағы Сызғановта тексеріп бере алады. Мысалы бізге жақын ағай туыстарының балаларының несі жарай ма бұл кісіге? Бүйрегі. Ол бәрібір кімдікі десе де тексеріліп, сәйкестігі келмей жаңағы. Бәрібір ол ағайындікін ала ма, туған баласынікін ала ма. Қазір бар ғой, жақында ғана көрсетті ғой екі адамды. Екеуіне де, мысалы екеуінің де баласына шешелері берді. Бір-бір бүйрегін берді. Бір бүйрекпен де жаңа сіз айттыңыз ғой, мысалы айырбастағаннан кейін 10 жылға дейін бәрібір дәрі ішеді, басқа да ем-домын алады деп отырсыз ғой. Жақсы ғой. Жоқ, мен айтайын деп отырғаным, мысалға Салтанат, бер қараңыз. Енді кейде бұндай бір айтылып қалған ақпараттарға қарап үмітіңізді үзбеңіз. Мәселен, бүгін біздің студиямызға осы жақын арада ғана өзінің бауырын ауыстырған адам келіп отыр. Мінекей, әйгерім деген қарындасымыз отыр жанымызда. Иә, маскыңызды шешіп, түр-түсіңізді бір көрсетіп қойыңызшы. Түбай-түбай деп қояйық, мінекей. Өңі, жүзі бәрі жақсы, денсаулығы дұрыс. Бұл балада осындай. Қазір менің сұрақтарыма жауап берейін, иә? Иә. Негізі бұл ауру менікі бала кезінде гепатит ауруынан басталған болатын. Иә. Нақты гепатиттің скрытый формасы деген түрі болады екен. Менікі маған цирроз деген ауру қойды. Мен аяқ астынан мен өмір жыл бойы диетаны сақтап, еш уақытта жаңағыдай шылым шегу, ішімдік, жаңағы зиянды тамақтар, қуырылған жаңағы деген ауыр тамақтар мүлдем жеген жоқпын. Өмір бойы диетада жүрген адам болдым. Соның өзінде 26 жыл өте келе жаңағы ауру өз дегенін алды. Менікі цирроз болып, мен бір-ақ күнде құладым. Бір күнде құлап, маған жаңағы біздің инфекционный больница ауруханамызда сізде цирроз, бауыр цирроз деді. Шынымды айтсам, маған бұл үлкен төбемнен түскен бір, қалай айтсам, бір тас
кирпич түскөндөй болду. Менин анам негизи содан 2018 жылы дәл осы аурудан көз жумган болатын. Ол кезде ешқандай трансплантация жасау деген біздің елімізде жаңадан кіріп шықпайтын дейміз. Иә, ешкім жасаған жоқ болатын. Тек ойларында жүрген, ұсынып жатқан, жаңады оқып жатқан, қарастырып жатқан, бірақ бауырды нақты трансплантациясын ешкім жасаған жоқ болатын. Мен бұл ауру ертеңгі күні ары кетсе 5 жыл, 10 жыл өмір сүрем. Ең көп деген үлкен күтіммен жүргеннің өзінде, иә? Кейбір адамдар бар, циррозбен жаңадан мысалға 20 жылға дейін, 30 жылға дейін өмір сүреді. Бірақ ол деген сүретіліп, ол өмір сүру емес. Ол жай ғана тіршілік ету. Демалу жай, демалып жүру болды. Мен оның бәрін көз алдыма елестеттім. Кішкентай нәресте балам бар жаңағы. Жолдасыма қарадым, ертең мен болмасам екеуінің өмірі не болады? Мен шынымды айтайын, бір жеті бойы, жеті күн мен бір транс сондай состояниеде жүрдім. Өте бір не өмірде жоқпын, не өмірден кеткен емеспін. Сондай бір күйді кештім. Түнде ұйықтамаймын. Күндіз ойымда тек қана жаңағы өліп кетудің, кетпеудің амалы қалай мен өлем бе, өлмейм бе деген міне маған сондай ой емес, қойған диагноз бір өте ауыр приговор сияқты маған, иә, өте қатты ауыр тиді. Анамды содан біраз жыл бұрын ғана қолымнан міне өзім жібердім. Мен үшін өте ауыр жағдайда болдым, бірақ мен қолымды қалай айтсам сіздерге, жай қарап отырған жоқпын. Салбыратқан жоқпын, жай қарап қалған жоқпын. Бірінші ой мен түнде жаңағыдай Алладан сұрадым. Қайтсем екен, не істесем екен деп кішкентай баламен жолдасыма қарап мен жылап шешемнің өмірін көз алдыма елестеттім. Ол кісі циррозбенен соңғы диагноз қойылған кейін 5 жылдың ішінде ол кісіні үдей түсіп, тез дамып, тез көз алдымызда көз жұмды. 2015-тен 2016 жылға дейін мен донорды жаңағы өшірткен сіздер сияқты сызғанқа барып тіркелдім. Одан кейін жүрдім, жай ғана жүрдім. Күтіп. Маған кім звондар екен? Маған донор табылды, келіңіз деп қашан мен шақырады екен? Бүгін ертең звондап қалатын шығар деп күттім. Бірақ сөйтіп жүргенде бір жыл шамасы өтіп кетті. Бір жылдың ішінде мен жағдайым өте күрт ауыр күйге түстім. Мен жүруге, демалуға қиналдым. Ішіме су жиналып, жаңағыдай асцит үдей түсті. Мен аяғы ауыр қыздардың жанында менің ішім екі есе дәу болатын. Аяқ күні, ай күні келіп қалған қыздардікінен де дәу болды. Мен сондай ауыр күйде жүргенде жаңағы кісіге бардым мен. Не болса да өлсем де операционный столда өліп кетейін, бірақ менің жаңағыда ойымда кетпейді. Мен көрейін дедім де, мүмкін аман қалатын шығармын деген оймен мен жаңағы Болатбек Бимедиұлының алдына бардым. Ол кісінің күнделікті қабылдауы бар, уақытылы. Жаңағыдай сіз сияқты, мен сияқты кез келген науқастарды қабылдайды. Қабылдап, көреді, жағдайларын, диагноздарын көреді. Операция жасауға келетіндей болса, жаңағы очередьқа тіркеледі. Донор бар болса, барлық жағынан қарастырған жағдайда. Жаңағы көмек қол ұшын созады. Мен бардым, донорыңыз бар ма дейді. Бар дедім. Бірақ мен донор іздеп жүргенімде ол кезде жоқ болды. Аяқ астынан нағаша жиен ағам. Жиен ағам келіп маған, мен саған бауырымды беремін. Да, тура келсе мен беремін деді. Сайтын ауыстырды. Иә, тексерді. Квотаны тездетіп, жаңағыдай маған тездетіп квота берілді. 2-7-нің ішінде мен Сызғановқа жаттым. Барып жаңағы бір ай жаттым, бір ай қарады. Донорды мені әр нәрсенің әр адамның өзінің тәртібі бар ғой, талабы бар, дұрыс айтасыз. Тәртібі бар. Ол қанша жыл бұрын болған еді бұл жағдайыңыз? Бұл 17-ші жылы болды. 17-ші жылы жас алды, сәтті болды. Тәубе, шүкір Аллаға. Арада 3 жыл өтті. Қазір ештеңе алаңдатпайды, бәрі жақсы ма? Мен ай сайын Сызғановқа барып, тексеруден өтем, трансплантологтарым көреді, жан жақты қарайды. Барлығы жақсы болғаннан кейін оларда сеніммен маған ары қарай өздерінің нұсқауларын береді. Айгерім, біз тек сіздің жағдайыңызды басынан бастап соңына дейін естіп шынымен қуанып отырмыз да. Бұл жерде айтатыныңыз, сіз қолыңызды қусырмаңыз, сіз үмітіңізді үзбеңіз, сіз донорыңызды тауып талпынсаңыз дәрігерлерін жан жақтан есік ашық. Дұрыс айтады, Айгерім. Салтанат, бері қараңызшы.
Жаста болса, әйгерімнің осы мәселеде тәжірибесі мол. Қазір мысалға хабар үстінде сізге ақыл кеңесін беріп жатыр ғой. Сіз хабар біткеннен кейін телефонын алыңыз. Жаңағындай осының бір шешу жолдарын ақылдасып, кеңесін алып отырыңыз әйгерімнен. Ол жас болғанмен тәжірибесі мол. Міне, біз үмітімізді үзбейік. Осы хабарға шақырып отырған себебіміз де сол. Мына көгілдір экран арқылы мүмкін табылып қалар жанашыр біреу. Біздің де телефонымыз экранның астында жазылып тұрады, хабарласады, міндетті түрде сізге де айтамыз ол мәселені. Мына біз тағы да жаңа орталықтағы әділ ағамыз хабарласып бір мәселені айтқым келді деп отыр екен. Сонымен бір байланысқа шығып алайық, сосын қайта жалғастырамыз хабарымызды. Иә, дұрыс айтып отырсыздар. Қосыламын жақсы жаңа айтылған сөздерге, ақыл жаңа кеңес беріп жатыр. Бірақ мен айта кетейін жаңағы цифрларға келіп. Қазақстанда жүйелі түрде осы трансплантация 2012 жылдан бері дамып келе жатыр. Содан бері 1800-ден астам операция жасалды. Соның ішінде 300-ден астамы, нақты айтатын болсақ 320-сы жаңағы мәйіттік донорлардың ағзаларымен жасалған болатын. Бұл дегеніміз пропорция, бір әр 5-ші операция ғана мәйіттік ағзалар арқылы жасалып отыр. Бұл пропорция кері болу керек. Өйткені тірі донорлық ол жақсы дегенмен ол ең осындай бір басқа жолы жоқта ғана қолданылатын осындай іс-қимыл болу керек. Өйткені мәйіттік донорда былай айтқанда бір ғана жаңағы операция жасалады жаңағы реципиентке. Ал егер тірі донор ұсталатын болсақ біз қайткенмен де зиян келтіреміз тірі донорға. Қайткенмен болса да. Сондықтан жаңағы мәйіттік донорлықты біз дамытуымыз керек. Енді бұл тарапта біз істеп жатқан жаңа айтып кеттім іс-қимылдарымызды. Ең бастысы айтайын дегенім, Қазақстанда осыны біз дамытуымыз керек. Өйткені халықаралық құжаттар бар, жаңағы принциптер бар. Трансплант туризмді азайтуымыз керек. Сондықтан трансплантацияны Қазақстанның өзінде дамыту керек, әр мемлекет өзінің жаңағы өзінде дамыту керек. Біздің адамдар, біздің азаматтар басқа елдің трансплантация саласына тәуелді болмау керек. Ағза жетіспеушіліктен қайтыс болмау керек. Біздің мына күту парағымыз осындай ұзын болмау керек. Ең басты біздің мақсат. Сондықтан және айтып отырмын ғой, біз кешенді түрде осы отандастарымыздың арасында осы насихаттау жұмысын жолға қоюымыз керек. Енді Алматы облысына келетін болсақ, Алматы облысында осы 12 жылдан бері 97 трансплантация жасалған. 97 трансплантацияның ішінде 87-сі тірі донордың ағзасымен жасалған. Тек 10-ы мәйіттік донор арқылы жасалған. Бұл көрсеткішті көрдіңіз ба? Көрсетіп тұр, жаңағы көбінесе тірі донорлардың ағзасы қолданылған. Сондықтан жаңағы ол ең бір сондай қиын жағдайда жоқ кезінде ғана осындай іс-қимылға баруымыз керек. Ең бастысы біз мәйіттік донорлықты ары қарай дамытуымыз керек. Жаңағы сенімді біздің салаға арттыруымыз керек. Рахмет сізге, Әділ Мырза. Көп рахмет. Біз біршама нәрселерді білдік. Иә. Жаңа Әділ Мырза айтып отыр, тіпті тірі донор табылмаса, мәйіттік донордан да алмастыруға болады деп жатыр. Ол ер азамат, әйел, жаңағы бала ма, жас па, ол қарамайды. Қаралмайды, иә. Негізінен бұл қандай жағдай деп отыр? Бұл мысалы үшін жол авария болған кезде. Егер де сондай кезде, мысалы үшін адамның өмірі уже ары қаратай, біз енді дәрігерлер барғаннан кейін көреді ғой, мысалы үшін миы шашылып қалған адамдар болады. Олардың бәрі сразу бірден өліп кетпейді. Мысалы олардың жүректері жақсы болады, бүйректері жақсы болады. Міне осындай жаңағы мәйіттердің несі. А негізінде мысалы үшін ол енді өзі ауырып өлген адамдардың, олардың ешқайсының органдары кемейді. Өйткені өзі ауырып жүрген адамда не орган бар, онда ештеңе қалмайды. Негізінен 100%-ға келетін нәрсе бұл жаңағы ДТП. Қазір неге мысалға сол біз әлгі тіпті ауыр әңгіме екен мынаны ары қарай мен мына бір нәрсе айтып кетейін мына жерде мысалы шетелде біз енді барып жүрген барып келдік барып келген кезде ең бірінші көргеніміз осы мысалы сол жерде мысалы жолда болған осындай жаңағы науқастарға мысалы сол жақтағы елдің түсінігі олар қарсы емес именно соның мысалы жүрегін алып бір жүрек адамға қосып сол жүрек адамды ана адамды құтқарып қалса оның туысқандары оған қуанады керісінше халықтың құлағына әбден құйып сонда жеткізетін болса мысалы үшін
Вот сонда ол гана бир жолго чыгат. Биз энди салтанатка кандай көмөк беремиз деген маселеде алдымен бу кишинин мына турмуштук маселесине келген кезде бир өзүбүздүн колубузду, кол ушумузду созуп алсак. Өйткөнү бу киши азыр ийиминен бөлөк өмүрүндө да бир кыйынчылыктар болуп жатır. Мәселен, бул киши колун жайып кайрылып жүргөн адам эмес. Кудай бетин аргасын ар адамдын басына түсөтүн бир сынактар болот. Сол кезде осы отурган сауларыбыз я жаңагы дәүлөттү, кубатты, жагдайы бар азаматтар осындай арамызда жүргөн басына кыйынчылык түскөн жакындарыбызга көмөк бермесек, онда несине биз адам деген атка ээ болуп жүрмүз? Мынакей сондуктан бу киши энди сонун курак суудан келген экен. Энди башка жеке өмүрүндөгү маселелерди бул жерге талкуламайык. Бар биринчи кезектеги маселе бу киши азыр тек гана эмделип гана тиршилик этип жүргөн адам. Онун үстүнө турмушу өтө кыйын. Сондуктан биз бүгүн мынакей хабарыбызга өзү кәсіпкер, осының алдында да бірнеше хабарға қатысып, осындай мұқтаж жандарға қол ұшын созып жүрген Гүлден деген ханым шақырып отырмыз. Бұл кісі қазір жаңа ғана өздеріңіз естіп отырсыздар. Өзім алатыным 60 мың жәрдемақы, оның 35 мыңы дедіңіз бе? Пәтер аққа кетеді. Қалған 25 мыңын бұл кісі кіші баласы бар. Енді өзге жақын туысы қайда деуі мүмкін. Енді ол бөлек әңгіме. Бұл кісі мұқтаж шынымен. Сондықтан Гүлден сізден қандай көмек болады, соны айтып жерсеңіз. Күйімде дача бар деген неде Красный Каменкада. Екі дачасы болған, енді мұқтаж болғаннан кейін ол дача тұр енді. Сонда ойладым, баспанаңыз керек екен, сосын ойладым, егер де сол дачада бесплатно тұра берсін деп. Бірақ та бүгін передачаға барғаннан кейін адам всегда мен үстіп ойлаймын, санасы, ойы, сөзі, қимылы бір болса, ол ары қарай движение болады. Сондықтан мен айтып қойғаннан кейін сіз үшін күйеуімді жұмыстан шақырып алып дачаға барып бір көріп келдік. Состояниесі қандай екен деп. Сөйтсе күйеуім барып енді 5 жыл бармадық. Ол қазір сен не деп айтасың дегенде, жоқ, Аллаға шүкір, жанында тура сондай екінші группа мүгедек адам бос болып тұрғаннан кейін өзі жасап апты. Біз барғанда шырылдап кетті, алып аласың, мен алып алмаймын дедім. Именно осындай адамдарға мен бос тұрғаннан кейін көмектесейін дедім. Сол жанында бос орын тұр екен. Суы, светі бәрі бар екен. Бірақ, конечно, ішіне несін құйып, стяжкасын құйып, пешін дұрыстап жасау керек екен. Соны мысалы, реально мен осыны көмектесе аламын. Баспанасы мен. Рахмет, Гүлден ханым, сізге. Осы кісінің жаңағы мейірімдісіне бір алғыс білдіріп қояйықшы. Бұл жерде былай ғой. Жаңағы саяжайыңыз ол қаланың іргесінде шығар, қатталыс емес. Сіз қазір жұмыс істеп жүрген жоқсыз, сол саяжайға барып тұрсаңыз да болады. Қалған жағын Гүлден ханым, қалған жағдайын Гүлден ханым өзі реттеп береді. Бұл жерде бір мәселені түсінуіміз керек, құрметті осындағы студия қонақтары және мынау хабарды көріп отырған көрермендер. Мәселен, біз бұл жерде сізді шығарып алып осы жерде мүсәпір қылу күйде мақсатында шақырып отырған жоқпыз. Я болмаса Гүлден ханымды кәсіпкер ретінде жарнамалайық деп шақырып отырған жоқпыз. Бұл студияда ғана емес, бүкіл қоғамда осындай жағдай болу керек. Бір мұқтаж адам бар ма? Қолында мүмкіндігі бар адам көмектессе деген. Сондай бір тілеуіміз бар, сондай бір ниетіміз бар. Мінекей сондай тілекпен, ниетпен бүгінгі хабарымызға тағы да бір бауыр қарындастарымыз келіп отыр, Бәракат қайырымдылық қоры. Бұл балалар да сізге өздерінің қолынан келген көмегін жасап бермекші. Біздің ұйым туралы кішкене айта кетсем, 2020 жылы 15 сәуірде Баракат атты еріктілер ұйымы ашылды. Ашылғанымыздың бірінші күнінен бастап бүгінгі күнге дейін біз 500-ден астам отбасыға көмек көрсеттік. Көмек көрсетеміз азық-түлікпен, және де біз пәтер жалдаумен де көмектескеміз мұқтаж жандарға. Енді бүгінгі кейіпкерді біз 2 айлық азық-түлікпен қамтамасыз етеміз, және де болашақта көмегіміз қажет болған жағдайда міндетті түрде қол ұшымызды созамыз, көмек көрсетеміз. Мекен-жайлары? Бізде былай мекен-жай жоқ. Өзіміздің достарымыз, таныстарымыз қосылып, бірігіп сондай ұйымды аштық. Бізде қазір 11 ерікті бар тобымызда. Тобымыз деп айтайын. Сол
WhatsApp'ta группамыз бар, сол группамен жұмыс істейміз. Иә, бұл қайырымдылық жасау үшін бір мекенжайдың, мекеменің қажеті жоқ та шығар. Иә, ол жасаймыз деген адамға ол еш нәрсе кедергі емес. Сондықтан мінекей салтанат көрдіңіз ғой. Бұл өмірде сіз жалғыз емессіз. Мінекей бүгін қазірдің өзінде сізге арқау болып жаныңызда табылатын қиын жағдайда ол басталып кетсе арқатай өз қосылып кете береді. Қазір осында отырған 2-3 адам ғана. Ертең күні мына хабар эфирге шыққаннан кейін тағы да хабарласады. Ең бастысы үміт үзбеңіз. Өзі Хәкім абай айтқан ғой, дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақтайса басқа дәулет құра алмаған күніне 99 пәле кірсең, сонда да күдер үзбе бір Алладан дейді. Осындай мейірімді, ақ жүректі, жанашыр адамдар жүрген кезде біз мына тіршіліктен, жарық дүниеден үміт үзбеуіміз керек. Солардың арқасында біздің иығымызға түскен ауыр жүкті жеңілдетуге болады. Сондықтан қашанда қазақы мінезіміз, қазақы болмысымыз, қазақы тілеуіміз бұзылмасын ағайын. Алдағы аптада амандықпен жүздескенше.